Баршаға қайырлы күн. Бүгін сіздермен осындай қатпарлы болып шығатын самсаның рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қарап, өз пікірлеріңізді білдіріңіздер. Алдымен сары майымызды қатты емес, кішкене ғана ерітіп, үстіне ұнымызды салып, кружок жасап алатын боламыз. Міне осындай болып шығады. Енді оның үстіне жылы суымыздың үстіне 1,5 ас қасықпен тұз салып, тұзымыз ерігенше араластырамыз. Міне біздің тұзымыз еріді. Енді осы суды ұнымызға азғантай бөлігін 2 немесе 3-ке бөліп, осылай қамыр илейтін боламыз. Міне осылай қамыр шығады. Енді бұл қамырымыз қатты да емес, жұмсақ та емес, орташа қамыр болуы керек. Артығын салмаймыз. 15 минутқа тындыруға қоямыз. Бізде 15 минут өтті. Енді оқтаудың көмегімен осы қамырымызды 4 бұрышты етіп жаятын боламыз. Міне осылай 4 бұрышты болып жайып болғаннан соң, бөлме температурасында тұрған сары майымызды барлық жетіне бірдей етіп жағып шығатын боламыз. Міне осылай жағып шығып болғаннан соң, осылай бүктеп қоямыз. Және бұл бүктеліп болған қамырды 15 минутқа тындыруға қоямыз. Міне бізде 15 минут уақыт өтті. Енді қамырымызды бірінші қалпына енгенше қайта жаятын боламыз. Яғни осы қайта жайып, үстін тындырып, 15 минутқа қойып, дәл солай 5 рет қайталайтын боламыз. Міне біз соңғы рет жайып жатырмыз. Біздің қамырларымыз дайын, яғни қатпарлы қамырымыздың шетін алып тастасақ, әдемі болып көрінеді. Міне біздің қамырымыз осылай болып шықты, өте қатпарлы болып піседі. Мен бұл қамырмен енді самса жасайтын боламын. Яғни осы қамырды дөңгелекше етіп алып, бірнеше бөліктерге бөліп аламыз. Осылай бөліктерге бөлінген қамырларды енді дөңгелекше етіп оқтаудың көмегімен жайып аламыз. Міне дәл осылай барлығын жайып, қалаған өздеріңіздің қалаған начинкаларыңызды салып, самсаны түйіп алатын боламыз. Яғни мен міне самсалардың бәрін түйіп жайғастырып болдым. Енді бетіне жұмыртқаның сарысын жағып, үстіне өздеріңіз қалағандарыңызша безендірулеріңізге болады. Енді осы самсаларымызды 180 градуста 40-45 минуттай пісіріп алатын боламыз. Самсаларымыз өте қатпарлы болып шығады. Міне көріп тұрғандарыңыздай біздің самсаларымыз пісіп шықты. Өте дәмді, жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Егер де менің видеоларым сіздерге ұнап, өз қажеттеріңізге жарап жатқан болса, арнама жазылып, қолдау ретінде комментарияға өз пікірлеріңізді жазып кетіңіздер. Кездескенше сау болыңыздар. Алда көптеген рецепттер болады.